Елбасының кезекті жолдауы мұнайшылар назарынан да тыс қалған жоқ. Өйткені президент биыл мұнай және газ саласын шикізаттан дайын өнімге айналдыру мәселесіне айрықша назар аударды. Ел экономикасының қарқынды дамуы, инфрақұрылымдық жобалардың іске асуы, сондай-ақ қазынамыздың молаюына ғана емес, халықты жұмыспен қамтуға да отандық мұнайшылар зор үлес қосып отыр. Әсіресе соңғы жылдары өңірлердің даму қарқыны айтарлықтай байқалды. Бұны индустриалды инновациялық жобалар аясында салынып жатқан нысандардың іске қосылуынан анық байқалады. Себебі ұлттық экономикамыздың тірегі мұнай индустриясы болса, оны өңдеуші зауыттар санының артуы болашақ даму сатысына кепіл болмақ. Ал Атырау облысы осындай бірнеше алып жобаларды жүзеге асырып жатқан аймақ. Сондықтан да мұнайшылар президенттің батыл шешімдерін қашанда қолдауға әзір екендіктерін білдірді. Биыл елбасы өзінің жолдауында мұнай газ саласына үлкен көңіл бөліп отыр. Біздің Атырау облысында екі үлкен жоба мұнай саласында қаралып отыр. Бұл жоба бұрында біз өндірумен айналысып келсек, енді өндеуге үлкен көңіл бөлініп, бұрында шикізат шығарып келсек, енді өзіміз тауарларымыз, дайын тауарларымыз шығарып, үлкен жетістікке жетеміз деп санаймыз. Біз бұны елбасының шешімін өте маңызды, өте тиімді деп санаймыз. Елбасы биылғы жолдауда жастар мәселесін ерекше атап өтті. Әсіресе жас отбасыларына баспанамен қамтуға маңыз берді. Жас отбасыларына ұзақ жылғы жалға баспана беру бәріміздің көңілімізден шығып отыр.